Прокуратура сұрады. Қажет болса шақырады. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Қайсың, әй? Мен ата. Сен атамысың? Жоқ, атам мен. Мен білсем, сен қожасың. Маған қонаққа келдің бе? Жарайсың. Жақынара отыр, шай ішейік. Рахмет. Петсоветке келдім. Онда не шаруаң бар еді? Қараймыз дейді. Мұғалім етіп қоятын шығар, ә? Директор еттік. Директор де? Тіпті жақсы, жарайсың, директорым, жарайсың. Онда жалақың да көбейеді. Шашың қандай жақсы. Қайрат екен. Марқұм әкеңнің шашы да тап осындай еді. Сіз менің әкемді білесіз бе? Балам, ол кісіні білмейтін адам бар ма? Әкеңнің керемет қарагер аты болған. Ат емес, түлділ. Сол атты бір күні мына мен әкеңнен сұрап мініп жүредім. Суға кетіріп, өлтіріп алдым. Егер оның орнында басқа біреу болғанда, құнын төлетіп алатын еді. Ал қадір марқұм болса, керемет жомар деді. Сондағы бар айтқаны, әдейі өлтірген жоқсыз ғой, ажалға амал бар ма деді де қойды. Міне, сенің әкең осындай бір ақ көңіл жақсы кісі еді.